Құрметті студенттер, бүгінгі біздің тақырыбымыз күрделі тізімдер. Қарастыратын сұрақтарымыз: кездейсоқ сандар генераторы, күрделі тізімдер, іштестірген тізім арқылы матрица элементтерін анықтау. Алдыңғы тақырыпта өткендегідей, біз тізім құрылымын өткен кезде тізім элементтерін анықтауға үш түрін көрсеткенмін. Яғни қолданушы өзі анықтайды, тізімдегі клавиатураны енгізе отырып немесе құра отырып, екінші тізім генераторы арқылы және кездейсоқ сандар генераторы арқылы тізім элементтерін анықтауға болатынын көрсеткенмін. Яғни Python тілінде кездейсоқ сандар генераторын қолдану үшін біз random модулын қосамыз, import random деп. Одан кейін random, мына жазуға қарасақ, random, random int деп, яғни анықтайын отқан элементтеріміздің типі бүтін, және 10 бүтір 60 деп отқамыз, мына аралықта, 10 мен 60 аралығында а тізімінің 10 элементін анықтап береді. Өйткені айдың қалдап тұрған мәні 10-ға дейін. Сонымен қатар, мына рандом көмегімен мысалы келесі жазуда 1 мен 50 аралығында элементтерді анықтай отырып, оны жаңа тізімге қосуымызға болады. Енді біздің өтетініміз, бүгінгі негізгі қарастыратын сұрағымыз күрделі тізімдер. Күрделі немесе тізім немесе іштестірілген тізім дегеніміз бір тізімнің ішінде екінші тізім іштестіріледі. Яғни мына өз сөзімізден түсіндіретін болсақ, мысалы b деген тізімді алатын болса, міне b тізімі, оның бірінші элементінің өзі ішкі тізім болып тұр. Міне екі элементтен тұратын 45 6 деп тұратын ішкі тізім, ал екінші элементі тағы да екі элементтен тұратын ішкі тізім. Сонда біз қарап отырсақ, іштестірілген немесе күрделі тізім деп отырғанымыз, тізімнің әр элементінің өзі ішкі тізімнен тұруы мүмкін. Енді бұл ішкі тізім элементтері индексі арқылы ажыратылады. Бірінші индекс бізде жаңағы жолды көрсетеді, екінші индекс бағанды көрсетеді. Яғни өзімізге басқа программалау тілінен де белгілі, математикадан да белгілі матрица құрылымын біз осы күрделі тізім арқылы анықтаймыз. Күрделі тізім элементін анықтаймыз. Матрица дегеніміз бізге бұрыннан да белгілі, яғни элементтер тік төртбұрыш таблица түрінде орналасады да, ал әр элемент сол жол мен бағанның қиылысында анықталады. Әр элемент жол мен бағанның қиылысында анықталғаннан кейін, жол мен бағанның, ол сол элементті біз көрсеткен кезде жолдың индексін және бағанның индексін көрсетеміз. Сонда мына түрде алынған біздің мына күрделі тізімімізді, біз матрица элементтерін анықтайтын болсақ, тізім элементтер матрицасын, бірінші цикл бізде жолды көрсетеді. Яғни мына айнымасы жолға тиісті деп, сосын жолдағы әр элементтерді мына b көрсетеді. Әр жолдың элементтерін шығарып болғаннан кейін біз жаңа жолға шығамыз. Енді мынадай мағынаны есепті қарастырайық. Бүтін сандардан тұратын а үш матрицасы берілген матрицаның ең кіші элементін анықтаңыз. Бұл стандарт алгоритм. Яғни матрицаның ең кіші элементін анықтау үшін біз бірінші элементті кіші деп аламыз да, қалғанымен салыстырамыз. Бұл жердегі ең негізгі көңіл аударатымыз бізде матрица элементтері қалай анықталады, матрица элементтерін немесе күрделі тізімді қалай енгіземіз, баспаға қалай береміз, сол мүмкіндіктерді қарастырайық. Жаңа айтып өткеніміздей,
матрица элементі жол мен бағанның қиылысында болғандықтан матрица элементін анықтауға жолдың және бағанның индексі қолданылады. Индекс 0-ден басталады. Әрі қарай бірінші элементті кіші деп сөзімдеп алғаннан кейін біз қалған элементтермен салыстырамыз. Егер ол менюіміз келесі элементтер үлкен болып қалса, сол ағымдағы элементті меню деп аламыз. Міне, матрицамен жұмыс жасаған кезде біз міндетті түрде екі цикл қолданамыз. Іштестірілген I циклы бізде жолды көрсетеді, J циклы бізде бағаты көрсетеді. Сонда күрделі тізімнің немесе матрицаның элементі мынадай I, J түрінде анықталады. Келесі, бүтін сандардан тұратын H матрицасы берілген, матрицаның жұп элементтерін бірге ауыстырыңыз. Берілген матрица және нәтижеде матрица болып табылады. Бұл жерде ең бірінші біз матрица элементтерін кездейсоқ сандар генераторы арқылы анықтап аламыз. Матрица элементтері 1 мен 60-тың аралығында анықталады. Айдың қабылдайтын мәні 3-ке дейін, жидің қабылдайтын мәні 3-ке дейін, яғни 0, 1, 2, 0, 1, 2, 0, 1, 2 3 жолдан, 3 бағаннан тұратын матрица элементтері 1 мен 60-тың аралығында анықталады. Бұдан кейін біз әрі қарай ағымда элементті тексеру үшін жаңағы айтып өткендегідей міндетті түрде екі цикл жол мен бағанды көрсетеді. Ағымдағы элемент жұп болатын болса, оны бірге меншіктейміз. Қайтадан экранға нәтижені матрица түрінде шығарамыз. Келесі, бүтін сандардан тұратын A3:3 матрицасы берілген. Мына амалдарды орындайтын программа құрыңыз. Яғни матрицаға біз көбейту амалын орындаймыз. Берілгені матрица, екі матрица, нәтиже S матрицасы, яғни екі матрица элементінің өзара көбейтінісі болып шығады. Бұл жерде біз үш функцияны қолданамыз. Бірінші функция матрица элементтерін анықтайды. Екінші функция сол матрицаны экранға шығарады. Үшінші матрица екі матрица элементтерін өзара көбейтеді. Бұл жерде көңіл аударатынымыз бізде іштестірілген 3 цикл болады. Іштестірілген 3 цикл болады. Бұның мағынасы өзі математикадағы рекуренттік формулаға сәйкес бірінші матрицаның әр жолы екінші матрицаның сәйкес бағаны көбейтіледі. Сонда рекуренттік формула бойынша АК, БК, Ж-ға сәйкес көбейтіліп қосылған кезімізде бізде неге нәтижедегі матрицасының бірінші элементі анықталады. Сонда іштестірілген 3 цикл қолданылады. А, Ж, К бойынша мына К бізде көбейту амалындағы сол рекуренттік формуланы анықтап тұр. Сонымен негізгі программада біз әр матрицаны анықтап элементтерін экранға шығарамыз және көбейту амалын орындап анықтаған үш функциямызды шақыра қоямыз. Келесі бүтін сандардан тұратын H матрицасы берілген, матрицаның әр жолының элементтерін өз суретімен орналастырыңыз. Берілген де матрица, берілген табу керегі де матрица. Нәтиже де матрица болады, бірақ өз элементтерімен орналасады. Бұнда бірінші матрица элементтерін кездейсоқ сандар генераторымен анықтап аламыз. 5 пен 85 аралығында. Бұдан кейін көпіршікті сұрыптау арқылы көрші элементті екі элементті салыстыра отырып біз элементтерді сұрыптаймыз. Нәтижесінде біз әр жолдың элементтері өсу реті бойынша сұрыпталған
матрицаны аламыз. Енді осы есептердің практикада есепті шығарылуын қарастырайық. Бәріміз экранға қараймыз. Міне, бірінші күрделі тізіміміздің біздің тізім түрде анықталуын және матрица түрінде анықталуын қарастырамыз. Тізім бізде кездейсоқ сандар генераторымен анықталып тұр. Мына жерде 50 мен 250 дейді. Мысалы, бұны біз орындау үшін өзгертуімізге де болады. Орындауға жіберейік. Міне, қараңыздар. Тізім. Тізім іштестірілген үш тізімнен тұр. Бірінші элементі бір тізім, екінші элементі бір тізім, үшінші элементі бір тізім. Осы үш тізімді біз бірінің астына бірі қойып, жол түрінде анықтасақ, бізде осы күрделі тізім арқылы біз матрицаны анықтаймыз. Міне, А-ға тиісті деп отқанымыз бұл әр жолды көрсетеді. Ал Б сол әр жолдағы элементтерді көрсетіп экранға шығарады. Ал мына принт бізде жаңа жолға көшіреді. Енді осы матрица элементтерінің қалай анықталатынын көрді. Яғни матрица элементтері күрделі тізімдер анықтаған кезде біз оны екі индекс арқылы көрсетеміз. Өйткені бірінші жол бізде жолдың индексін көрсетеді, екінші жол индекс бағаның индексін көрсетеді. Мынау қарапайым алгоритм болғанмен де бұл жердегі біздің көрсетейін отырғанымыз. Яғни тізімнің матрица түрінде анықталған кездегі элементтің қалай анықталатыны. Яғни күрделі тізім элементін анықтауға біз жолмен бағаны, матрица түрінде анықталған кездегі жолмен бағаның индексін көрсетеміз. Мына жерде бірінші элементті минимум деп тұжырымдап аламыз да, қалған элементтермен салыстырып ағымдағы ең кіші элементті табамыз. Көңіл аударатындарың, яғни матрица элементін анықтауға екі индекс қолданылады. Бірінші индекс бізде жолды көрсетеді, екінші индекс бізде бағаны элементтерін көрсетеді. Енді біз мынаны орындауға жіберетін болсақ, мысалы мен мына жерде 50 мен интервалды кездейсоқ сандар генераторын 250-дің арасы деп алатын болсам, программаны орындауға жіберемін. Кездейсоқ сандар генераторы 50 мен 250-дің арасында 3-те 3 матрица элементтерін анықтап берді. Ең кішісі бізде өздерінің экранда көріп отырғандағыдай 84 екен. Келесі іздеу. Мына жерде біз берілген матрица сол матрицаның жұп элементтерін бірге ауыстыруымыз керек. Матрица элементтерін анықтауға кездейсоқ сандар генераторын қолданып отырмыз. 10-нан 250 аралығында типі бүтін. Мына сөйлемімізді оқитын болсақ, жол 3 жолдан 3 бағаннан тұратын. Бұдан кейін матрица элементтерін экранға дізім элементтерін экранға матрица түрінде шығарамыз. Енді біз алгоритмге сәйкес есеп шартын анықтаған кезімізде біз әр элемент анықтауға міндетті түрде екі циклды қолданамыз. Яғни күрделі тізімге немесе матрицада біздің жиі қолданатын операторымыз бұл цикл операторы жолмен бағаның индексін көрсетеді. Ағымдағы элемент тексереміз, егер ол жіп болса, бірге айналдырамыз. Нәтижені экранға шығарамыз. Мына енді интервалды мысалмен өзгертіп көрейін. Бұл программаны орындауға жіберген кезімізде 10 мен 460-тың арасы деп алайық. Орындауға жіберейік. Міне. Жіп элементтері. Нәтижені өздеріңіз көріп отқандай. Жұп элементтері 282, 280, 226-ларының орнына бірді ауыстырып тұр. Келесі біздің мысалымыз матрицаға орындалатын амалдар. Соның ішінде біз екі матрица берілген, соның екі матрица элементтерін
A және B матрица элементтерін көбейтуді орындаймыз. Экранда көріп отырғандарыңыздай, бір жерде біз 3 функцияны қолданамыз. Бірінші функциямыз кездейсоқ сандар генераторы арқылы матрицаны анықтайды. Екінші функциямыз сол матрица күрделі тізімді матрицаны экранға шығарады. Үшінші функциямыз бізде матрицаны матрицаға көбейту амалын орындайды. А матрицасының элементтерін Б матрицасына көбейткен кезімізде рекурренттік формулаға сәйкес АИК, БКЖ-ға көбейтіліп, сәйкес қосылып анықталады. Бұл математикадан белгілі формула. Сондықтан да бізге мына жерге үшінші цикл қосылады. Бұл бірінші жолдың элементтерін бірінші жол бағандарын сәйкес көбейтіп қосқан кезде бірінші С матрицасының бірінші элементі анықталады. Сөйтіп осы рекурренттік формула жалғаса отырып, біз С матрицасын анықтаймыз. Яғни А матрицасын Б матрицасына көбейткен кезде. Сонымен көңіл аударатындарым, мына жердегі үшінші цикл бізде рекурренттік формула бойынша қосылып тұрған матрица элементтерінің сәйкес көрсетеді. Негізгі программада біз бірінші матрицаны шақырамыз, элементін анықтаймыз, экранға шығып шығарамыз. Екінші матрицаны анықтаймыз, кездейсоқ сандар арқылы экранға шығарамыз. Үшіншісінде нәтиже. Міне, мен енді мына көбейту амалында қолмен де тексеру үшін берілген матрицаны 1 мен 10 аралығы деп кіші қылып алдым. Қазір орындалуын көрсету үшін ана өзгертуімізге де болады. Орындауға жібердім. Міне, мынау біздің бастапқы тізіміміз, күрделі тізіміміз. Мынау біздің соңғы алып отырған нәтижеміз. Енді сіздерге айтатын, сонымен біз бұл тақырыптарды күрделі тізім арқылы матрицаны анықтай отырып, бұл матрицаға минимум элементін табу, матрицадағы жаңа ізделінді элементті табу, сұрыптау және көбейту алгоритмдерінің орындалатын көріп отырмыз. Яғни мына жерде біз амалды орындасақ, ал мына мысалда біз мына біздің жаңа деген соңғы түсіндірген мысалында берілген матрица сол матрицаның элементтерін біз көпіршікті сұрыптау арқылы өсу ретімен орналастырдық. Мына міне біздің берілген матрицамыз тізім түрінде, матрица түрінде алынған нәтиже, яғни өсу ретімен орындалып отыр. Бұдан шығатын қорытынды, біз күрделі тізім арқылы матрица элементтерін анықтап, матрицаға сұрыптау, іздеу, арифметикалық амалдар бәрін орындауға болатынын көрсетіп отырмын. Бүгінгі дәріс аяқталды. Назарларыңыз